Жеңістің 77-ші көктеміндегі жағымды жаңалықтың бірі Рахымжан Қошқарбаев пен Григорий Булатовтың Рейхстагқа бірінші ту тіккенін растайтын құжат елге жеткізілген еді. От пен оқтың ортасында ерен ерлік көрсеткен отандасымыздың есімі бүгін елеусіз қалмады. Президент әкімшілігінің басшысы Мұрат Нұртілеу елордадағы Рахымжан Қошқарбаев ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, батыр рухына тағзым етті. Бұдан бөлек бас қаладағы бірнеше батырдың ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев аңызға айналған батыр Бауыржан Момышұлының рухына тағзым етсе, мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бигелдиновті бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Үкімет басшысы Әлихан Смаилов пен мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин қазақтың қос шынары Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметованың ескерткішіне барып, батырлар ерлігіне құрмет көрсетті. Тек билік өкілдері ғана емес, қарапайым қала тұрғындары да бейбітшілік жолында жан берген отандастарымызды ұлықтап жатыр. Дәл осы 9 мамыр жеңіс күнінің қарсаңында 5 мамырдан бастап бізде елордада Нұрсұлтан қаласында мына жеңіс ленталарын таратып бастадық. 40 мыңнан аса жеңіс ленталары таратылды осы 3 күннің ішінде. Сонымен қатар бүгін Нұрсұлтан қаласында осы жеңіс күніне орай кешке қарай от шашу да қарастырылған.